Отбасы хрестоматиясы баспасынан шыққан «Салт-дәстүр сөйлейді» кітабынан. Сүйінші сұрау. Ыбырайым пайғамбар көпке дейін бала сүймейді. Бірде Бибажар анамыз ұл босаныпты. Пайғамбардың қуанышы қойына сыймай жұрттан сүйінші сұрапты. Тәңірі де оның қуанышын бөлісіп, мендей мәрт құдайға жомарттық қана жарасады. Сүйіншіңе атағаным болсын, ақырдың соңына шығатын досым Мұхаммедтің нұры осы ұлыңның белінен тарайды депті. Осыдан бастап ел ішінде біреудің шаңырағында қуаныш болса, ол жұртпен бөлісіп сүйінші сұрайды. Ел жұртта оның қуанышымен бөлісіп байғазы береді екен. Бұл үрдіс барлық пайғамбардың тұсында жалғасып отырған. Исламда да осыған орай мынандай аңыз бар екен. Сахабалардың бірі Әбу Лахабты түсінде көріп, оның жағдайын сұрапты. Жағдайымның несін сұрайсың? Ұлық пайғамбардың жақын ағасы болсам да, Тәңірдің рахметінен махрұм қалдым. Мені қара басты. Тәңірісінің досымен дұшпандасып, оған зарар бердім. Ақырында Құдайдың қаһарына ұшырап, жаһанамға түстім дейді. Бірақ соның өзінде Тәңірі маған екі түрлі жеңілдік жасады. Ол менде ғана бар. Біріншісі, дүйсенбінің түнінде мені азаптау толық тоқтайды. Екіншісі, сол күні шахадат бармағымды сорсам, одан салқын су шығады депті. Шөлімді қандырып рахаттанамын депті. Сонда сахаба, не себептен олай деп сұрайды. Мұхаммед пайғамбар дүйсенбі күні түнде туды. Менің күңім сол хабарды айтып, менен сүйінші сұрады. Сол жылы шын қуанып, көңілімді шаттық кернеп, күңімді құлдықтан азат еттім. Соның құрметіне Тәңірі мені бір күн азаптан босатты. Сосын күңіме, үйдегі шұбатты алып Әминаға апар. Күш қуаты сарқылып әлсіріп жатқан болар, шұбатты ішіп әл жинасын, омырауына құнар бітсін деп едім. Соның шарапатынан болар, дүйсенбіде бармағымды сорсам шұбат шығады, жаным жай табады депті. Сахаба ертесіне көрген түсін пайғамбарға айтып береді. Сонда пайғамбар, бұдан былай кез келген қуанышты сүйіншілеңдер, сүйінші сұраған кісіні құр қол қайтармаңдар, шамаларың жетсе сыйлық беріңдер депті.